Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін біз кезекті дәрісімізді бастағалы отырмыз. Бүгінгі дәрістің негізгі тақырыбы бағдарламалық логикалық контроллерлердің ресурстары туралы өтетін болады. Енді бүгінгі сабаққа сәйкес контроллердің конфигурациясы және оның ресурстары туралы ұғымдар және сол ресурстың ішіне кіретін тапсырмалар мен есептердің орындалуы туралы мағлұмат алатын боласыздар. Алдымен контроллердің бағдарлама модель туралы келесі мәліметтерге назар аударайық. Жоғары деңгейдегі негізге тілдік элементтер және олардың өзара балансы туралы суретте көрсетілген дейді. Осы суретті және осы бағдарлама моделін қазір келесі слайдта көрінетін суреттен қарайтын боламыз. Бірақ оған байланысты олар HEC 611-31 үшінші стандартында анықталған тілдерді, яғни бағдарламалар мен функционалды блоктарды қолдана отырып бағдарламалатын элементтерден тұрады. Және конфигурация элементтері, атап айтқанда конфигурациялар, ресурстар, тапсырмалар, ғаламдық айнымалылар бағдарламалатын контроллер жүйелерінде орнатуды қолдайтын нақты данныларға қол жеткізу және инициализация жолдары көрсетілген. Конфигурацияда бір немесе бірнеше ресурстар бар. Олардың арқайсысында бір немесе одан да көп тапсырмаларды басқаратын бір немесе бірнеше бағдарлама болады. Стандартқа сәйкес анықталғандай, сигналдарды өңдеу функциясы және оның адам-машина интерфейсі және сенсорлар мен жетектер интерфейсі функциялары сәйкес келетін ресурс тілінің элементтері бар. Мына көрсетілген суреттен біз көріп отырмыз, контроллердің жалпы конфигурация бір немесе бірнеше ресурстан тұрады. Әр ресурстың ішінде ең болмаса бір есеп немесе тапсырма орындалуға жет. Сол тапсырмаға сәйкес, сонымен байланысқан ең болмаса бір бағдарламасы болады. Егер бірнеше тапсырма болатын болса, суретте көрсетілгенде оның әр қайсының орындалатын бағдарламасы бар. Ал бағдарламаның ішінде оның пол элементтері, яғни функционалдық блоктары мен функцияларда болуы мүмкін. Басқаша айтқанда, контроллердің конфигурациясы тығыз оның ресурстарымен байланысты. Ал ресурс өзі тапсырма мен сол тапсырманы орындауға арналған негізгі бағдарламамен байланысты. Осы қолданбалы бағдарламаны жазу барысында тағы да бағдарламалар мен функционалдық блок және функциялар қолдануы мүмкін. Бұл негізгі қолданбалы бағдарламаның жасалу принципі, оның моделі болып табылады. Конфигурация элементін іске қосу. Стандартында анықталған оператордың интерфейсі, бағдарламалау, тестілеу және бақылау немесе операциялық жүйе секілді конфигурациялар мен ресурстарды іске қосуға және тоқтатуға болады. Конфигурацияны іске қосу, конфигурациядағы барлық ресурстарды іске қосып, баптандыру бөлімінде берілген ережелерге сәйкес оның ғаламдық айнымаларын инициализациялауға келуін білдіреді. Ресурсты іске қосу дегеніміз ресурстағы барлық айнымаларды инициализациялауға, содан кейін ресурстағы барлық тапсырмаларды осуға әкелуі қажет. Ресурсты тоқтату оның барлық тапсырмаларын өшіруі керек, ал конфигурацияны тоқтату оның барлық ресурстарын тоқтатуды білдіреді. Инициализация дегеніміз не, соған жауап алуды тырысып көрейік. Конфигурация элементі, яғни ресурс немесе конфигурацияның өзі іске қосылған кезде конфигурация элементіне және оның бағдарламаларына қатысты айнымалылардың әрқайсысы келесі бастапқы мәндердің бірін қабылдай алады. Конфигурация элементі тоқтатылған, яғни мәндер сақталмайды. Пайдаланушы белгіленген бастапқы мәндерді
Айнымалы байланысты деректер түрі үшін бастапқы әдепкі мәндерді қабылдау. Пайдаланушы егер бұл функция іске асырылса, стандартта көрсетілген retain квалификаторын қолдана отырып, айнымалы болуы керек деп жарияланады. Яғни, алдыңғы сабақта өткен retain типтік айнымалы функциясын қосу керек, егер осы айнымалылардың мәндері процесімізге маңызды болса. Байланысты конфигурация элементін іске қосу кезінде айнымалының бастапқы мәні келесі ережелерге сәйкес анықталады. 1. Егер бастапқы операция стандартта анықталғандай жылы қайта іске қосу болса, онда ұстап тұратын айнымалылардың бастапқы мәндері жоғарыда анықталғандай олардың сақталған мәндері болуы қажет. Егер операция стандартқа сәйкес анықталғандай суық қайта іске қосу болса, онда ұстап тұратын айнымалылардың бастапқы мәндері пайдаланушы анықтаған бастапқы мәндер немесе пайдаланушы ешқандай бастапқы орнатпаған кез келген айнымалының тиісті деректер үшін әдепке мән болуы қажет. Бөлінбеген айнымалылар пайдаланушы анықтаған бастапқы мәндермен немесе пайдаланушы бастапқы мәнді көрсетпейтін кез келген айнымалылардың тиісті деректер үшін әдепкі мәнмен іске қосылады. Және соңғысы, стандартта анықталғандай бағдарламалардың басқару жүйесінің кірістерін білдіретін айнымалылар іске асырылуына байланысты іске қосылу қажет. Енді есептер немесе тапсырмалар туралы. Контроллер қосымшаларының бір уақытта көптеген түрлі операцияларды орындау қажеттілігі параллель есептеулерді қажет етеді. Қарапайым жағдайда біз параллель операцияларды бір бағдарламада дербес ұйымдастыра аламыз. Неғұрлым күрделі және көлемді есептеулер үшін көп мақсатты жоба, яғни мультитаскинг жасау оңайырақ болып келеді. Енді бұнда көп мақсатты жоба, мультитаскинг дегеніміз бір процессорда бірнеше тапсырманы балама орындауды білдіреді. Процессордың уақытын орындау жүйесімен өңделген тапсырмалар арасында бөлу. Әрбір тапсырмада контроллер орындайтын кем дегенде бір бағдарлама бар. Бірақ тіпті бір мақсатты бағдарламаларды ұйымдастыру қолданушыға әртүрлі тапсырмаларды ұсынады. Бағдарламалардың контроллерлері әдетте бағдарламаларды циклдық немесе мерзімдік орындау принциптерін қолдайды. Циклды іске қосылған бағдарламалар орындалуды аяқтағаннан кейін тезірек іске қосылады. Бағдарламаның мерзімді орындалуы сағат механизмін уақыттың тең нүктелерінде іске қосылады. Процестің мәндері құрылғыға оқылады және орындалатын басқару тапсырмасына байланысты кездейсоқ немесе тең уақыт нүктелерінде дискретті үлгілер түрінде жазылады. Бұл стандарттың талабы. Көріп отырғандай, бұл жерде циклдық қолданбалы бағдарламаның орындау әдісі көрсетілген. Осы әдіске сәйкес контроллер бірінші үнемі өзінің кірістерін оқып отырады. Егер кірістері өзгеретін болса, осы өзгерістер қолданбалы бағдарламада басқа мәндерге сәйкес алынады. Содан кейін нәтижесі контроллердің шығысына жазылады. Осыны біз циклдық орындау деп атаймыз. Шығысқа жазылғаннан кейін бірден контроллер қайтадан өзінің кірістік айнымалыларын оқуына түседі. Жаңағы периодикалық уақытпен байланысты тапсырмаларды немесе есептерді орындау циклдық орындауға байланысты бұл жерде бір цикл 80 миллисекунд өткен сайын ғана орындалады деп түсіну керек. Ал қалған жағдайда осы принциптер сақталады. Яғни контроллердің кірістерін оқуы қолданбалы бағдарламаны орындау, бағдарлама нәтижесін контроллердің шығысына жазу. Бірақ бұл операциялар өткеннен кейін контроллер манағы операциясын 80 миллисекундтан кейін ғана бастайды. 80 миллисекунд өткеннен кейін
кірістік сигналдар оқылады. Содан кейін қолданбалы бағдарлама орындалады және бағдарламаның нәтижесі контроллер шығыстарына жазылады. Бірақ мына циклдық схемаға байланысты салыстыратын болсақ, онда бұл жерде 80 миллисекундтан кейін контроллер қосылады. Конфигурация мен ресурсты келесі суреттен көруге болады. Бұл CodeSys бағдарламасының 2-3 нұсқасы, соның ішінде конфигурацияны алған біріншіден ресурс бөлімі бар контроллердің, және оның ішінде есептер конфигурациясы бар. Біздің таңдалған есептер конфигурациямызға байланысты бір ғана жағдай болып отыр. Егер параллельді есептеулер қажет болатын болса, онда мына контроллер конфигурациясына тағы бір есепті шығаруға болады. Оған ешқандай тосқауыл жоқ. Осымен біздің бүгінгі ресурстар мен конфигурациясына арналған дәрісіміз аяқталды. Мен сіздерге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.